Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін үй жағдайында оңай дайындалатын, дүкендегіден де өте дәмді болып шығатын морковь по-корейски, яғни сәбіз салатын дайындайтын боламыз. Өте дәмді, сулы болып шығады. Осындай оңай дайындалатын видеоларымды жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырауданы басып қойды ұмытпаңыздар. Ендеше бастаймыз. Ең алдымен мен осындай екі үлкен сәбізді жуып тазалап алдым. Бұл екі сәбіздің салмағы 600 грамм. Және арнайы осындай морковь по-корейски, яғни сәбіз салатына арналған үккіштен өткізетін боламыз. Бұның сәбіздің ұзындығын өз қалауыңызша өткізсеңіз болады. Кейбіреулеріне ұзын, кейбіреулеріне қысқа ұнайды. Маған осылай ұзын болғаны ұнайды. Сондықтан осылай ұзынша етіп үккіштен өткіздім. Енді бұл сәбізге 1 шай қасық тұз және 1,5 шай қасық қант, яғни шекер салатын боламыз. Егер сіздің сәбізіңіз тәтті болмайтын болса, онда 2 шай қасық қант салсаңыз болады. Енді осыны қолымызбен жақсылап араластырамыз және бетін жауып 10 минутқа қалдырамыз. Сәбіз жұмсарып, өзінің суын бөлек шығарады. Біз осы аралықта келесі қоспаларын дайындайтын боламыз. Мен осындай 1 дана пиязды алдым, оны мен дөңгелетіп турайтын боламын. Бұл пиязды дөңгелек қылып турауымның себебі, мен оны салатқа қоспайтын боламын. Мен оны тек сұйық майға хош иіс, яғни аромат беру үшін ғана сол майда қуырып алатын боламын пиязды. Табаға 80 мл майды құйып, оны қыздыратын боламыз. Және сол дөңгелек пияздарымызды ішінде қуырамыз. Егер сіздерге пияз қосқан ұнайтын болса, онда пиязды майдалап турап, маймен бірге салатқа қоссаңыздар болады. Мен пияздар осылай қатты қызарғанша қуырып алдым, өйткені мен пиязды салатқа қоспаймын. Пияз қызарып қуырылып болған соң мен оттың астын өшірдім. Енді сәбізіміз дайын болды, суы шығып, енді оның үстіне керекті қоспаларымызды саламыз. Міне 1 шай қасық кориандр салатын боламыз. Және қызыл бұрыштан өз қалауыңызша, қатты әші болғанын қаласаңыз, көбірек қосуға болады. Ал мен жарты шай қасық қызыл бұрыш қостым. Және де табадағы қызып тұрған майымызды осы қоспалардың үстіне құятын боламыз. Міне мен пияздарын алып қалдым, оны қоспаймын. Және сарымсақтың осындай 4-5 бөлігін арнайы сарымсақ езгіштен езіп қосатын боламыз. Сарымсақты езіп қосып болдым. Енді үй жағдайында жасалынған осындай сірке суынан 1 ас қасық қосатын боламын. Сіздер яблочный сірке суын немесе 9% сірке суын қоссаңыздар болады. Немесе 4-5 тамшы 70% сірке суына 1 ас қасық су қосып қоссаңыздар болады. Қоспалардың бәрін қосып болдық. Енді жақсылап араластырамыз. Менде сәбізді тұзбен, қантпен араластырғаннан кейін мен оның астындағы суын төккен жоқпын. Өйткені маған сәбіздің осындай сулы болған ұнайды. Егер сізге сулы қатты ұнамайтын болса, онда сол кезде суын төгіп тастаңыздар. Міне қолымызбен жақсылап араластырамыз және бұл салатты 1-1,5 сағатқа мұздатқышқа салып қоямыз. Қосқан қоспалардың, сарымсақтың барлығы сәбіздің бойына сіңіп, сәбізге керемет дәм мен хош иіс береді. Өте дәмді болып шығады. Дүкендегіден кем түспейтін, үй жағдайында жасалынатын сәбіз салатты сіздерге жасап көруге кеңес беремін. Келесі керемет видеоларда көріскенше сау болыңыздар. Видео сіздерге ұнаса, видеоға лайк басып, менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.